ақштың луизиана штатында су тасқынына байланысты мыңдаған адам эвакуацияланды толассыз нөсер жаңбыр жұма күні басталып демалыс күндері де тоқтамады осыған байланысты штатта төтенше жағдай жарияланды нөсер жаңбырдан мыңдаған адам су алған үйлерін тастап шығуға мәжбүр болды төтенше жағдайдан үш адам қаза тапты деген мәлімет бар ұлттық ұлан мен құтқарушылар жергілікті тұрғындарды тікұшақпен эвакуациялап жатыр көптеген елді мекендерде су деңгейі көтеріліп жылан көбейіп кеткен филиппинде тасқыннан бес адам ажал жергілікті билік жетпіс мыңнан астам адамды қауіпсіз жерге көшіріп алды олардың арасында ел астанасы маниланың 9 тұрғыны бар қалың нөсер осы аптада елдің батыс аймағында тоқтамастан жауып соң алапат тасқынға ласты билік табиғи апатқа байланысты мектептерді жауып әуежайлар ішкі рейстерді кейінге шегеруге мәжбүр болды қазір оңтүстік шығыс азияда жауын шашын маусымы филиппиннен басқа қытай мен үндістан халқы Да, тасқыннан зардап шегіп отыр ел көзіне көп түспейтін кубаның бұрынғы көшбасшысы фидель кастро жұртшылық алдына шығып өзінің 90 жасқа толған туған күнін тойлауға қатысты мерейтой шаралары гаваналық карл маркс театрында өтті оған фидель кастро өзінің інісі және қазіргі куба президенті Рауль мен және олардың досы венесуэла көшбасшысы николас Мадура мен бірге келді салтанатты шара барысында команда ті, өз креслысында тұрған жоқ және ауырып отырғандай көрінді театр сахнасындағы көріністер федель кастро өміріндегі және куба революциясындағы маңызды сәттерге арналды атаулы мереке гавана көшелерінде туған күн үйесінсіз жалғасын тауып түнгі он екіде отшашумен аяқталды бұған дейін федель кастро бұйылғы сәуір айында көпшілікке көрінген еді 2008 жылы ол денсаулығының сыр беруіне байланысты демалысқа шығып ел басқаруды өз інісіне тапстап кетті нью йорктың кунис округінде әлдегім екі адамды атып таста олардың бірі мешіттің имамы ал екінші адам туралы ақпарат жоқ ол ауруханаға жеткізілгеннен кейін жан тапсырған тапанша мен қаруланған қылмыскердің оқиға орыннан із суытып үлгергенін айтады ал жергілікті полиция қызметкерлері оқтың екі адамның да ту сұртынан атылғанын және мен бір біріне тіл қатпағанын анықтат қылмыс болған жерге ондаған мұсылман жиналып қылмыс әдейі жасалды деп наразылық білдірді алдын ала болжам бойынша жазықсыз жандарға оқ жаудырған адам жалғы жүретін қарақшы болуы мүмкін ақшта полиция мен афроамерикалық америкалық ереуілшілер қақтығысты американың висконсин штатындағы милуоки қаласында мен ереуілшілер қақтығысып соңы бүлікке оласты. жүздеген адам полиция қызметкерлерінің қаран нәсілділерге оқ атуына қарсы наразылық білдіріп көшеге шықты жергілікті хабарлауынша ереуілшілер жеткіншек атылған аумаққа жиналып күзетте тұрған тәртіп сақшыларына соқтыққан полиция қызметкерлері қақтығыс кезінде май өртеніп кеткенін хабарлады алматы өз жайында рио олимпиадасының жеңімпаздарын салтанатпен қарсы алды амстердам малматы рейсімен олимпиада жүлдегерлері елдос сметов пен октонцек галбадрах оңтүстік астанамыздың әуежайына ғонды. спортшыларды vip терминал арқылы жүлдегерлердің ата анасы достары бақ және қалалық әкімдіктің өкілдері күтіп алды ұлымның жеңісіне қуаныштымын бұл үздіксіз жаттығу мен бапкерлердің еңбегінің арқасы елдос 6 жасынан спортпен айналысып келет олимпиада иадға қатысу оның арманы болды деді елдостың әкесі бақтыбай сметов өткен сенбіде тұңғыш президент атындағы саябақта ойлауданының күндер күндері өтті ойылдықтар қала тұрғындарын атақты көкжар жәрмеңкесімен қалдырды. үш жүзден астам өнерпаз татар өзбек парсы орыс сыған халықтарының саудагерлерін сомдап сол заманның тұрмысын бейнеледі әсіресе ат жеккен арбалы тең артқан түйелі керуен жұртшылықтың көңілінен шықты бұдан бөлек ақтөбеліктер 25 метрге жайылған ұлттық тағамдар дастарханынан дәм татты халыққа иылдың әйгілі тарысы мен талқаны шұбат пен қымызы құрт ірімшік салқын көжесі ұсынылды өз қолмен жасаған бұйымдарын шеберлер көрмеге шығарды саябақтағы мереке көкжар әуендері концертіне ұласты ақтөбе футбол клубы үш апталық үзілістен соң қайта жалғасқан ел чемпионатының 23-ші турында өз алаңында шымкенттің ордабасы командасымен тең ойнады есеп төртте төрт алғашқы голдың 15-ші минутта ордабасы ойыншысы отар марцваладзе соқты бірінші тайм аяқталғанша ақтөбеліктер таразы басын теңестіріп қана қоймай екі де бір есебімен алға шыққан болатын алдымен 39-ші минутта алексей щеткин көзге түсті алты минуттан соң асланбек кәкімов бір голды өз атына жазды екінші тайым басталысымен ордабасы ойыншылары біздің қақпаға қатарынан екі гол салды дубль жасаған александр Гейнерих. бұл жайт ақ қызылдардың сындырған жоқ ойынның 84-ші минутында виктор крюков есепті үште үш етсе ші минутта сщеткин командасын алға шығарды дегенмен қосымша 5 минутта гейнрих үшінші голын соғып ойынның нүктесін қойды келесі матч матчты 20-ші тамызда алматыда қайратқа қарсы өткізеді енді осы және өзгеде ақпараттар легімен үш w нүкте рико сайтынан оқып біле ластыр.